Assalamu alaikum YouTube paydalanıcıları. Sizler menen birge Tursunbek Adilbek. Bugünkü temamız yani köpçülüktün turmusunun bir bölüğüne aylanıp qalgan Telegram hakkında söylesemiz, yani Telegram'dan kalay pul tapsa boladı. Hazırkı künde köpçülüktün sorağı sonda yani Telegram'a kirgende qaysı usullarımen pul tapsa boladı, kalay pul tapsa boladı, Telegram bizge qancha pul ötkirip beredi. Dostlar, Telegram hiç kimge pul ötkirip bermedi. Yani Telegram'da hemme özü üçün, yani özünün minnetleri arkalı pul tavadı. Şimdi Telegram'dan pul tavadın tikadan 3 türün sizlerge aytıp ötsem, misal üçün kanal, gruppa, yakı botlar arkalı. Osu 3 türü arkalı bunun taraular koyup gidip gene misal üçün sauda satıq, ilim, texnika, basqa olup, yani özünüzdün мысалы үшін қалеуіңізге қызығушылығыңызға байланысты қылып өзіңіз өтіп кете бересіз. Енді бірінші ең Telegram арқылы түсінік беріп өтсек, әзір Telegram-нан әркім әмі пайдаланатын болып кетті, яғни жұмыс бойынша, кеуіл көтеру үшін, мағлұмат алмасу үшін әмі Telegram-нан пайдаланады. Енді Telegram-нан бұл тауы жолдарына өтсек, канал арқылы, мысалы үшін каналда реклама сатып арқылы пұл істейсіз, яғни белгілі бір контент өзіңізге бір жөнелтіс таңдап аласыз, сол бойынша информация жайғастырып барасыз. Информацияларды келіп, мысалы үшін, информация жайғастырғаннан кейін адамлар қызығушылық білдіріп ағза болып бастайды, яғни адам көбейген сайын реклама да келіп бастайды. Яғни реклама сатасыз. Енді каналдың екінші түрі жабық канал бар. Бұда мысалы үшін белгілі бір курс сатасыз, яғни жабық каналға өткізіп, өзіңіздің білетігін жөнелтісіңізді үйретсеңіз болады, түрлі өнерлер үйретсеңіз болады жабық канал арқылы. Мысалы үшін айына пәлен сом, яки бір курсты үйрену үшін пәлен сом төлейсіз дейсіз, сол арқылы ақша табуға, пул табуға болады. Енді каналдың қолайлық тарапы, адам саны шекіленбеген, яғни қоса бересіз. Группада 200 мыңға дейін шекіленген группалар көбінше сауда сатық үшін ашылады. Енді каналдың және бір түрі өзіңіздің жеке брендіңізді рауыжландыру, яғни бір бизнес істеген болсаңыз, сол канал арқылы сатсаңыз, көпшілікке, мысал үшін, көпшілікке бірден сату мүмкіндігін береді. Яғни сіз сататын затыңызды канал арқылы жайғастырып барсаңыз, канал арқылы сізге зат сатып алушылар келіп бастайды, һәм сіздің саудаңыз рауыжланып, канал арқылы саудаңыз рауыжланған, ол да қосымша қаражат есептеледі. Каналлар арқылы көп, егер мысалы үшін өзіңіздің сауда сатыққа арнап канал ашқан болсаңыз, мысалы үшін үй жай ма, машина ма, сол арқылы мысалы үшін үй сатып беру үшін, жай сатып беру үшін пәлен суммада қоясыз, сізге ақшасын төлейді, сіз оны каналға шығарасыз. Сондай түрлері бар. Егер каналда істеймін десеңіз, мысалы үшін бір өнеріңіз бар, қосық шығару ма, қосық жазу, қосық жазып беремін мына каналда деп айтсаңыз, мысалы үшін пәлен сом жазасыз, әбі сол қосық тастайсыз, я бір видео монтаж істеп бересіз, сол монтажыңыз каналға жайғастырып барасыз, заказ бойынша істеп. Әзір дубляждар, қосықлар көбінше сондай арқылы пұл тауып отырыпты. Енді группалар жаңа айтқанымыздай сауда саттыққа істеп отырыпты. Сауда саттық істеу аңсат. Мысалы үшін ешқандай магазиніңіз болмаса да, яки пұлыңыз болмаса да, магазині бар адамнан барып суретке түсіріп аласыз, қосымша үстіне қаншадыр үстеме қойып, сіз мысалы үшін қалада тұрсаңыз басқа мемлекеттен, яки ауылдық жерде тұрсаңыз қаладағы магазиндерден алып сату мүмкіндігі бар, яки онлайн магазиндер арқылы істейсіз. Группаларда да жаңағы реклама сату, яғни өзіңізге ұқсаған группаларды, адамларды, яки басқа да қызметтерді реклама қылу арқылы да табасыз. Группаға адам жинау аңсаттылығы жағынан қолай, қандай да конкурс, акция, яки достарыңызға ілтимас етіп те группада адам көбейтіп ала бересіз. Енді үшінші түрі бот. Ботларда яғни белгілі бір қызметті атқарады. Мысалы үшін ода канал группалар сияқты хабарлар келіп тұрмайды, өзіңіз сайлаған функция арқылы тауып аласыз. Бот қолайлықлар әзірше көп адам ботқа өтіп жатыр. Ботты программистлер яки дәстүршілер арқылы істелінген ботлар болады, һәм де өзіңіздің телеграмыңыздан, яғни манибот арқылы, меню вилдер арқылы өзіңіз дұрыстап алып бот фазерді ашып, өзіңіз қалеген негізге қойып аласыз.
Басқа да түрлері көп. Егер қызығушылыққа байланысты, мысалы үшін шаруашылыққа ашсаңыз, ол жерде шаруашылық, шаруа ақында мағлұмат жайғастырасыз, һәм де өзіңіз шаруаға дәрілер қайерден алуға болады, яғни өзіңіз дәріні ұсыныс етіп сатсаңыз. Бұл каналда мүмкіндік көплеу, бірақ адам саны 200-ден арзаны қосылмайды. Бұның ілажын қазір мәжбүрі ботлар шыққан, мәжбүрі ботлар арқылы, яғни бір пәлен группа ашасыз каналыңызға, группаға мәжбүрі бот жалғайсыз, группаға адам қостырасыз, группаға адам қосуға болады. Мәжбүрі ботты жалап қойсаңыз, группаңызға ағза болмаса, каналға, группаға жаздырмайтын қылып, каналды рауыжландырып алуға болады. Бұл істеу жолдары, мысал үшін, ұсыларды үйреніп алсаңыз, егер подключ канал таярлап беріп жатсаңыз да болады. Яғни тайын каналларға, мысал үшін, 30 мың, 20 мың адам бар каналлар болса, мысал үшін, мен қолымнан мынандай зат келеді, админге жәрдемші болып жұмысқа кірсеңіз де болады, пәлен процентін алып тұрамын, мен сіздің каналыңызды рауыжландыруға жәрдем беремін деп те істесеңіз болады, реклама істеп беріп сатсаңыз да болады. Мысал үшін, бір адамдар канал группасы бар, бірақ рекламасын істей алмайды, сөз байлық жоқ, я бірде сөздерден қалай пайдалануды білмейді, адамға тартатын қылып реклама яки фотолар істеп беріп пул тапсаңыз да болады. Қысқасы, Telegram аудиториясы көп, мысалы үшін Instagram, YouTube, Facebook-ларға қарағанда қазірше біздің немізде жасау Өзбекстанда, Қарақалпақстанда Telegram арқылы пайда тауса болады.